Судың жолын құм бүгір, ердің жолын сұм бүгір. Қазақ даналығындағы осы сөзге ден қойған Түлкібас ауданының әкімі Қайрат Абдуалиев ауыл аймақта бұлақ көзін ашуды қолға алып еді. Сауапты істе кәсіпкерлер келді көмекке. Осы кезге дейін аудандағы 70-ке тарта бұлақ қоқыстан тазартылып, айналасы қоршауға алынды, абаттандырылды. Сондай-ақ өнегелі іске қолдау танытатын Атымтай жомарттар да жергілікті тұрғындар арасынан табылып жатты. Солардың бірі Өркен Есейұлы. Машат ауылындағы емдік суы бар қыз әуле бұлағынан 2 миллион 500 мың теңге қаражатын жұмсап тазалатып берді. Қасиетті мекенді демеушілігімен бұдан бөлек ауылда балабақша, кітапхана, спорт кешені бой көтерді. Медициналық трекке айналып автокөлік сатып алды. Соның барлығын есептегенде Баймахановтар әулеті 157 миллион теңгеден астам қаражатты ел игілігіне жұмсаған. Ал кәсіпкер өзі салған нысандарды мемлекеттік меншікке өткізіп, сауапты істе бел байлаған. Айта кету керек, жергілікті тұрғындар да бастауларды тазартып, бұлақ көзін ашуды белсенділік танытып келеді.